Елбасының Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде жасаған мәлімдемесіне қатысты Өзбекстандағы Олли мәжілісінің депутаты өз пікірін білдірді. Ол мемлекет басшысының баяндамасын кешенді құжатқа теңеп отыр. Онда бір ұлттың ғана емес әлем назарындағы жалпыға ортақ мәселе көтерілген дейді депутат. Назарбаев Орталық Азияны ядролық қарудан азат аймаққа айналдырды. Сириядағы қақтығыстарға қатысты Астана сындарлы келіссөздер алаңына айналды. Қазақстан қолында бар қарудан бас тартып семей сынақ алаңын жапты. Осылайша қазақ елі 21-ші ғасырда ядролық қарусыз да жетістікке жетуге болатынын өзгелерге дәлелдеп берді. Дүниежүзілік қауымдастыққа төрінде өзгелерді ядролық қарудан азат болуға шақырған Назарбаевтың мәлімдемесін ел болып қолдауымыз керек дейді Өзбекстандағы жоғары кеңес депутаты. Председатель комитета по вопросам обороны и безопасности. Заң шығарушы жоғары палатаның қорғаныс және қауіпсіздік комитеті төрағасы ретінде бұл құжатты болашаққа бағдарланған жоба дер едім. Біз қандай да бір жаңа заң жобаларын әзірлеу кезінде заманауи өзгерістерге шынайы қарап, соны ескеруіміз керек деп ойлаймын. Адамзат ғылыми техникалық прогрестің жоғары деңгейіне жеткенде болашақта басқа да қатерлер болуы мүмкін. Сондықтан мен бұл баяндаманы ертеңгі күнді ойлап, біздің алыста жарқын болашағымыз үшін жасалған маңызды құжат деп санаймын. Мұның құны өте жоғары.